Қалайсыз, сәлеметсіз ба? Жаттығу түрлерін көрсететін боламыз. Ендеше, біріншіден жаттығуға кіріспестен бұрын денемізді ояту үшін, бұлшықтарымызды ояту үшін, сергету үшін денемізді әбден бірінші рет қыздырып алайық. Ол үшін қолымызды белге қоямыз, басымызды төмен алдыға қараймыз. 5 рет жеткілікті болады. Ендеше, 1, 2, 3 бірге бастайық. Алдыға, аха, төмен, алдыға қараймыз. 5 рет. Тамаша, келесі. Енді оңға, солға қараймыз. 10 рет қарасақ жеткілікті. Қолымыз әдеттегідей белге қоямыз. Аяғымыз иықтың деңгейінде. Оңға, солға 10 рет қараймыз. Кеттік. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тамаша. Енді иығымызды қыздырамыз. Алдыға 5 рет айналдырамыз. Кейін артқа 5 рет айналдырамыз. 1, 2, 3. Қолымызды иыққа қойып, алдыға 1, 2, 3, 4, 5. Енді кейін қарай 5 рет. 1, 2, 3, 4, 5. Тамаша. Енді білегімізді қыздырамыз, шынтағымызды. Ол үшін шынтағымыз иықтың жанына алып келіп, осылай қолымызды айналдырамыз 5 рет. 1, 2, 3, 4, 5. Енді кейін қарай. 1, 2, 3, 4, 5. Тамаша. Енді білегімізді айналдырамыз. Кет. 1, 2, 3, 4, 5. Тамаша. Енді аяғымыздың арасын барынша ашып, қолымызды белге қойып, белімізді осылай айналдырамыз. Ондан солға қарай 5 рет. Кеттік, бірге бастайық. 1, 2, 3. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5. Енді кейін қарай. 1, 2, 3, 4, 5. Тамаша. Енді шапты қыздыру үшін тіземізді жоғарға көтеріп, осылай аяғымызды айналдырамыз. 1, 2, 3, 5 рет. Оң аяққа жасайық. 1, 2, 3, 4, 5. Тамаша. Енді сол аяғымызға 5 рет. Іштен сыртқа қарай айналдырамыз аяғымызды. Тіземізді көтеріп. 1, 2, 3, 4, 5. Бұл денені қыздыру, денемізді, бұлшықетімізді ояту болатын. Енді жаттығуымызға кірсейік. Ол үшін оңға, солға қадам жасау арқылы қолымызды жоғарға көтеріп түсіреміз. Әдеттегідей жаттығуды бірінші көрсетіп өтейін, одан кейін бірге қайталайтын боламыз. Оңға қадам жасаймыз, қолымызды жоғарға көтеріп түсіреміз. Солға қадам жасаймыз, қолымызды жоғарға көтеріп түсіреміз. Жаттығу түсінікті болса, 10 рет жасайық. 3 дегенде бастаймыз. 1, 2, 3. Ал кеттік. Оңға қадам, қолымызды көтереміз, түсіреміз. Солға қадам, қолымызды көтереміз, түсіреміз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тамаша. Жаттығудың арасында міндетті түрде кемінде 30 секунд демалып алғанымыз дұрыс болады. Тыныс алу жолдарын реттеу үшін. Келесі жаттығуды толыққанды жасау үшін 30 секунд демалып аламыз. Терең кеудеге ауаны толтырып, демді шығарамыз. Өкпеге ауаны толтырамыз да демді шығарамыз. Тамаша. Келесі жаттығуымызға кірсейік. Бір орында тұрып жүгіреміз осылай. Бұл жаттығуларды санап жасауға болады, немесе уақытқа жасауға болады. Әр адамның дайындығына байланысты. Бұл жаттығу жаңағы зат алмасу процесін жақсартып, тестостеронымызды көтереді. Әсіресе ер адамдарға жақсы көмегі бар. 30-дан асқаннан кейін адамдардың тестостероны түсіп бастайды. Сол үшін осындай жүгірген жаттығулар жасайық. Тамаша. Енді бір 5 секунд жасасақ. 3, 4, 5. Тамаша. Жаттығудың арасында міндетті түрде 30 секунд демалып аламыз. Себебі келесі жаттығуды толыққанды жасау үшін. Егер де демалмай келесі жаттығуға бірден көшіп кететін болсақ, жаттығуымыз толыққанды шықпай қалады, әдісі бұзылады. Әдеттегідей өкпемізге ауаны толтырып шығарамыз. Өкпемізге демді толтырып шығарамыз. Келесі жаттығуымыз анау боксерлар қолданатын жаттығудың түрлері. Бір орында тұрып секіртпемен секіреміз. Секіртпе дегеніміз скакалка орысша айтқанда. Ал кеттік. 1,
2, 3. Бір орында тұрып, секіртпеме секіреміз. Бұл жаттығу жүрек қан тамырларын нығайтып, қан айналымын жақсартады. Сол үшін тыныс алу жолдарын реттеп отырыңыздар. Әдеттегі жаңа айтып өткендей, жаттығуды санап жасаймыз, немесе уақытқа жасаймыз. Кемінде 30 секунд. Тамаша. Бір 5 секунд. 2, 3, 4, 5. Тамаша. Аяқ қолымызды сілкіп осылай. Тыныс алу жолдарын реттеп алып тұрыңыздар. Ентігіп жасауға болмайды жаттығу түрлерін. Сол үшін ентікті басамыз. Толыққанды өкпеге ауаны толтырып, дем шығарамыз. Ауаны мұрынмен тартамыз. Мұрында өткені фильтр бар. Ауызбен тартуға болмайды ауаны. Өткені ауызбен тартсаңыз, салқын ауа өкпеге барады, а мұрынмен тартсаңыз, ауа жылы болып барады өкпеге. Соны ұмытайық. Мұрынмен тартамыз ауаны. Ауызбен шығарамыз. Келесі жаттығу аяғымызбен, тіземізбен шынтақты кеудені тұсына келіп жақындатамыз. Осылай бір. Түсінікті болса, алма кезек бір мезетте жасаймыз. Оң қол, сол қол, сол қол, оң аяқ қып. Алып кеттік. Бір, екі, бірге жасайық синхронно. Үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Бұл жаттығу іштегі майды кетіруге арналған. Эфирден тыс тұрып, жаттығуды сіздермен бірге жасап, кәмде өзіміздің бір денемізді оятып алдық. Сіздерге алғыс білдіреміз. Бүгінгі таң берекелі болсын. Рахмет. Біздің көрермендер де енді жақынырақ отырып, осы бір жаттығулар жасады деген сенімдеміз, құрметті көрермен. Ал өздеріңізге ұсынатын тың ақпараттар әлде алда, сондықтан не дейміз ұлттық арнадан? Қош сау болыңыздар. Иә, алыстамаңыздар. Алыстамаңыздар.